Баспана мәселесі бас назарда. Биыл Қостанай облысында 269 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілмек. Аталмыш мақсатқа 22,14 миллиард теңге бөлінді. Ал нұрлы жер бағдарламасы бойынша алдағы 5 жылда аумағы 1 миллион 150 мың шаршы метр болатын баспана құрылысы жоспарланған. Муртазиндер жанұясы жер кезеңінде 2007 жылы тұрған. Былтыр мемлекеттік бағдарлама көмегімен Заречный ауылында өздеріне тиесілі жер учаскесімен қоса дайын баспанаға қол жеткізді. Әуелі тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде есепшот ашып, бастапқы 3 миллион теңге қаражат аударыпты. Сөйтіп тиімді шарттармен 15 жыл мерзімге ипотека рәсімдеді. Қазір банкке ай сайын 70 мың теңге төлеп тұрады. Үй салу үшін қолда соншалықты жиналған қаражат болу керек. Ондай қаражатты қарапайым ауыл азаматтары мұғалімдердің жинау оңай емес. Ал мынау құрылыс жинақ банкі арқылы бізге осындай жағдай туғызғаны өте қолайлы деп есептейміз. И мұны біз қуана қарсы алып қабылдап отырмыз. Үйіміз кең әрі жайлы дейді отағасы. Алдағы уақытта ауласындағы 10 сотық жерге монша, гараж салып, бақша өсірсем дейді. Үйге мысалы 1-2 бөлме қосуға да мүмкіндік бар. Мынау жоғарғы мынау бөлмеден залдың үстінен тағы да бір бөлме салып кеңейтуге болады. Соңғы 3 жылда жалпы өңірдегі тұрғын үй құрылысы қарқын алды. Қостанай облысы баспанамен қамту бойынша республикада Астанадан кейін екінші орында келеді. Былтыр 2,5 мың отбасы пәтерге қол жеткізді. 500-ге жуық жеке тұрғын үй қолданысқа берілді. Осылайша нұрлы жер бағдарламасы аймақта сәтті орындалды. Несмотря на намеченные планы по пәтерге және жер учаскесіне деген сұраныс жыл сайын артып отыр. 3 жылдың ішінде 1141 кезекте тұрған адам баспанаға қол жеткізсе, кезекке жаңадан тіркелгендер саны 3142-ге жетті. Біз 21 жобаны дайындап қойдық. Қостанай қаласы, Рудный, Затобол, Мичурин ауылдарында жекеменшік үй салғысы келетіндер қатары көп. Жалпы соңғы 10 жылда облыс тұрғындарын баспанамен қамту үлесі 30%-ға артқан. Бүгінде бір адамға шаққанда 21,8 шаршы метрден келеді. Мақсат көрсеткішті 2030 жылға дейін 30 шаршы метрге жеткізу. Данияр Султанұлы, Қыдырәлі Ахметбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қостанай.